Алматыда ірі жол апатының салдарынан бір адам қаза тапты. Көлік оқиғасы кеше түнде болған. Toyota Camry Рысқұлов көшесінің бойымен келе жатып, Емцов көшесіне бұрылмақшы болғанда BMW көлігі жанынан соққан. Соның салдарынан жапониялық көлік жол шетіне шығып кеткен. Ондағы бір жолаушы жедел жәрдем қызметі көлігінде көз жұмды. Зардап шеккендерге медициналық көмек көрсетуге 5 бригада жіберілген. Екі зардап шеккен науқас біздің қалалық шұғыл жедел ауруханасына жеткізіліп, ол жерде қабылдау бөлімінде тексеру өткеннен кейін, мамандардың кеңесінен кейін ауруханаға жатқызылды. Бір науқас орталық қалалық клиникалық ауруханасына жеткізіліп, ол жерде қабылдау бөлімінде тексерілгеннен кейін қазіргі таңда сынарлық ем қабылдап жатыр. Одан кейін төртінші науқасымыз зардап шеккен жарақат шеккен адам біздің қалалық клиникалық нөмір 7-ші ауруханасына жеткізіліп, тексеруден өткеннен кейін амбулаторлық ем алу үшін үйіне қайтарылды.